Аузын қу шөппен сүртіп, шаруалардың өзін кінәлаудан әріге бармады. Мәжіліс депутаттары Ұлытаудағы жұт бойынша малдың жаппай өлім фактілері жоқ деп есеп берген ауыл шаруашылығы министрлігін сынады. Арқадағы ауыл тұрғындары алдындағы малдың жұтқа ұшырады деп дабыл қаққанына бір жарым айдан асқан. Ірі шаруаларды айтпағанда шағын ауылдардың өзінен 100-ден астам жылқы қырылған. Тек Қаражалдың өзінде 566 бас жылқының өлексесі жиналыпты. Жұт тек Ұлытау жерінде ғана емес, Ақмола, Қарағанды облыстарында тіркелген. Депутат Ерболат Сатыбалдин жайылымдық тебіндерді аршып, жем шөп таратып, мал басын алып қалуға жасаған әрекет мардымсыз шала болды деп санайды. Бұған жауапты мемлекеттік мекемелер мен әкімдіктерден бөлек мемлекеттік бақылау мен реттеудің салғырттығы себеп деді мәжілісмен. Жұтап қалған елдің еңсесін көтеру үшін Сатыбалдин бірнеше ұсыныс айтып отыр. Зардап шеккен шаруа қожалықтары мен өлім жітімге ұшыраған мал басын санаған жүргізу және шаруа қожалығы жоқ ауыл тұрғындарының тіркеуде болмаған малдарын санаққа енгізуге рұқсат беру үшін жасыл дәлізді ашу керек. Жылқы малының жаппай қырылуына байланысты Ұлытау облысында төтенше жағдайлар жариялау керек. Үшінші, жұттан тұйықтаған шаруаларға қолдау ретінде ауыл шаруашылығы мақсаттары арналған несиелеріне кешірім жариялау керек.